Махамбет ауданы Бейбарыс ауылында халыққа құқықтық көмек беру мақсатында сала мамандары бас қосты. Жергілікті тұрғындары көкейдегі сұрақтарын жолдап, құқықтық кеңес алды. Құқықтық көмек алуға келген ауыл тұрғындарының арасында Аясафия Қалиева да бар. Ол тұрғын үй алу үшін қажетті депозитті толықтырып, облыс орталығынан баспанаға қол жеткізсем дейді. Бүгін тұрғын үй мәселесі бойынша қабылдауға келіп, өзіме қойған сұрақтарыма жауаптарымды алдым. Тұрғын үй кезегінде жалпы өзім жоқпын негізінде. Алдағы уақытта сотыруға өзім болмағам, енді қайынларым бар еді, соған жөнінде сөйлесіп өзім жауапты алдым сұрақтарыма. Аясафиясында ауыл тұрғындарының мәселесін тыңдаған сала мамандары әрқайсына заң аясында қажетті кеңес беріп, шешу жолдарын көрсетті. Құқықтық көмек алуға келген тұрғындар еңбек даулары, әлеуметтік төлемдерді тағайындау, мұрагерлік іс, шетел автокөліктерін тіркеу сынды мәселелермен жүгінді. Бірнеше мемлекеттік органдардың қызметкерлері жұмылдырылып отыр. Бұл яғни әр бағыт, әр сала бойынша халықтың арасында туындаған сұрақтарға, былай айтқанда түбегейлі сұрақтарына жауап беруге тырысып бағудамыз. Бұл бастама яғни өткен жылдың қараша желтоқсан айларынан бастап бастамасын алып келе жатыр. Бүгінгі күнге дейін осы облыс төңірегінде 2-3 ауданда құқықтық насихат жұмыстары жүргізіліп жатқан жағдайы бар. Аталған шараға еңбек инспекциясы басқармасы, полиция департаменті, адвокат, нотариус, жұмыспен қамту өкілдерімен 30-ға жуық ауыл тұрғыны кеңес алды. Олар халықтың құқықтық мәселесін заң аясында қарастырып, шешуге ықпал екендіктерін жеткізді. Мұндай кездесулерді алдағы уақытта да өткізу жоспарлануда. Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.